мемлекет басшысы ғұрдада каспий банкінің негізін қалаған вячеслав ким мен михаил ламтадзені қабылдады жақында қаржы ұйымы лондонның қор биржасына сәтті шықты бұл шетелдік инвесторлардың қазақстанға деген қызығушылығын да арттырды дейді банкерлер. Кезесу барсында онлайн төлемнің аясын кеңейту цифрландыру бойынша бағдарламаларда жүзеге асыруға компанияның қатысу жайы талқыланды мемлекеттік мекемелермен бірлескен жұмыстарының басым белгіленді